Мен оны айта алмайм қазір. Неге? Өйткені мен ол жаңағы сіз айтқан оқиғаны несін анық білмеймін, сондықтан қалай мен сізге айтам. Біздің қазақстандық азаматтарға еліміз әрине көмектеседі. Оған заңды негіздері бар, қажет заңдары бар. Ол барлығы заңға сәйкес. Егер заңға сәйкес қаралатын мәселе болса, әрине қаралады барлығы. Барлығы заңға сәйкес қаралады. Үлгі кез келген нәрсе. Ол тек қана Қытайдан келген адамдар болсын, басқа жақтан келген адамдар болсын, кез келген мәселе біздегі заңға сәйкес қаралатын болады. Қорғау керек. Мысалы, ана жақта болған Қытайда оларды, мысалы, оларды қуып, кішкентай қинап жатса. А бірақ екі жағы бар да мына жақта. Екінші жағы контрабандистер бар. Мысалы, ана жақта заң бұзып жүрген адамдар бар. Оларға қайтару керек. Сондай адамдарды қайтару керек. Біріншіден ол шекараны заңсыз өткен ол уже заң бұзушылыққа санады. Енді бұдан кейін, енді ол өткеннен кейін бірінші ол азаматтың не себепті өткені, сосын жаңағы шекараның несін бұзған, тәртібін бұзғанды жөнде әңгіме болар. Ал енді одан ары адам құқын қорғау деген саясат бар, сол туралы кейін қарай жатар. Қазақстан не может не поддержать своих соотечественников, тем более, что им Китай ограничивает выезд из своей страны. Я думаю, что нам надо приветствовать то, что они пожелали вернуться на родину. Ну, это қорғауға, қорғау керек оны, оларды. Бірақ деген, былай, мен сол сұрағыңызға глубоко айта алмаймын сізге.